Бірінші, Найман мемлекетінің шығу тарихы туралы не білесің? Екінші, тарихта керейттер жайлы алғашқы жазба деректер қашан белгілі болған? Үшінші, жалайырлар жайында не білесің? Төртінші, мемлекеттердің қоғамдық құрылысында қандай ерекшеліктер бар деп ойлайсың? Бесінші, шаруашылығы қандай болған? Аталған сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Найман мемлекетінің шығу тарихы туралы не білесің? Орхон өзенінен бастап, Ертістің жоғарғы ағысымен Алтай тауларына дейінгі аралықты мекендеген наймандар 12 ғасырдың ортасына қарай өз мемлекетін құрды. Найман мемлекетін алғашқы кезде Наркеш Дайын хан басқарды. Мемлекеттің нығайған кезі Инаныш Білге ханның билік құрған кезі саналады. Ол қайтыс болғаннан кейін Найман мемлекеті құлдырауды бастан кешіреді. Инаныш Білге қағанның ұлдары Таян мен Бұйрық хандар таққа таласып, ел екіге бөліне бастайды. Осы кезде наймандардың ішкі талас тартысын, саяси дағдарысын пайдаланған моңғол билеушісі Темучин 1204 жылы наймандарды тас-талқан етіп жеңіп, өзіне бағындырады. Моңғолдардан жеңілген наймандар Күшлік ханның басшылығымен батысқа жылжып, қазіргі Қазақстанның шығысындағы Алтай, Ертіс маңына барып қоныстанады. Ал 1218 жылы Жетісуды мекендеген наймандар моңғол билігін бір жолата мойындады. Тарихта керейттер жайлы алғашқы жазба деректер қашан белгілі болған? Қазақ халқын құраған түркі тілдес тайпалардың бірі керейттер. Тарихта керейттер жайлы алғашқы жазба деректер 10 ғасырдан бастап белгілі. Бұл тайпа солтүстік Моңғолиядағы Орхон, Селенга және Керулен өзендерінің сағасын мекендеген. Керейттердің батысында наймандардың, солтүстігінде меркіттердің тайпалық бірлестігі мекендеген. Керейттер орта ғасырларда ірі мемлекет ретінде қалыптасты. Әйгілі Қарақорым керейттердің басты қаласы болған. Керейттерді алғашқы ханы Маркуз басқарған кезде мемлекет біршама күшейді. Кейіннен билікті қолға алған Құршағұз мемлекетті бір орталықтан басқаруға ұмтылса да, көрші тайпалар шабуылы оған мүмкіндік бермеді. 12 ғасырдың соңына қарай Тоғырыл ханның кезінде Керей елі дәуірледі. Алғашында керейттер мен моңғолдар тату қарым-қатынаста болды. Бірақ біртіндеп күшейе бастаған Темучин 1203 жылы керейттерге шабуыл жасап, өзіне бағындырады. Олардың басым бөлігі батыс аймақтарға қоныс аударды.